Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасында кешкі қорытынды жаңалықтар. Студияда Жадыра Жандарбекқызы, алдымен аңдатпаға кезек берсек. Аудан әкімдері есеп беру науқанына кірісті. Есеп беру эстафетасын бірінші болып Жаңақала ауданының әкімі Наурызбай Қарағойшын бастады. Бүгін Орал қаласының әкімі Мұрат Мұқаев қалалық қоғамдық кеңестің алдында есеп берді. Урал қаласында аналар үйінің ашылғанына 5 жыл толды. Тағдыр тауқыметін тартқан талайға көмек қолын созған орын Урал тілші баяндайды. Елорда жаңалықтары. Сенаторлар браконьерлердің көліктерін тәркілеп, оларды табиғат қорғау инспекторларына беруді ұсынды. Депутат Мұхтар Жұмағазиев үкімет басшысына жолдаған сауалында заң алдында жауапсыз қалып жатқан браконьерлер мәселесін көтерді. Сенатор қанды қол браконьерлердің қолынан қаза болған табиғат инспекторы Ерлан Нұрғалиевке қатысты мәселені сөз етті. Ал депутат Нариман Төреғалиевті Ресей, Армения, Қырғызстан елдерінен сатып әкеліп жатқан тозығы жеткен автокөліктердің ел ішінде жол көлік апатына себеп болып отырғаны мазалайды. Тілші тарқатады. Қаңтар айында Қарағанды облысының Нұра ауданында табиғат инспекторы Ерлан Нұрғалиевтің қызмет бабында браконьерлердің қолынан қаза тауып, инспектор Петр Ницыктың ауыр жарақат алуы жұртшылықтың наразылығын және ашу ызасын туғызғанды. Бұл оқиға бүгін парламент сенатында талқыланды. Депутаттар үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаевтың атына жолдаған сауалында ел аумағында сирек кездесетін және жоғалып кету қаупі бар аң құс түрлерін сақтау және олардың санын көбейту үшін қолданыстағы тиісті заңнамалық актілерді өзгерту қажеттігін айтты. Ал жануарларды қорғап жүрген табиғат инспекторларының материалдық техникалық жағдайы сын көтермейді, дейді сенатор Жұмағазиев. Бүгінде апталап ен далада жүретін инспекторлардың алатын жалақысы бар жоғы 60-70 мың теңгені құрайды. Депутаттар браконьерлердің көліктерін тәркілеп, оларды табиғат қорғау инспекторларына беруді ұсынып отыр. Браконьерлік қылмыс далалық жолда жүруге қолайлы, әрі жүрдек көліктердің көмегімен жүзеге асырылады. Заң талаптары бойынша ол көліктер қылмыс құралы болып есептелгендіктен олар мемлекет пайдасына тәркіленуі қажет. Алайда қоршаған ортаға табиғат игілігіне есепсіз шығын келтірген браконьерлердің басым көпшілігі жеңіл жаза алумен шектеліп, көлік құралдары өздеріне кейін қайтарылып беріледі. Браконьерлік әрекеттерге қолданылған көліктер сот үкімімен мемлекет пайдасына тәркіліп, жануарлар дүниесін қорғайтын уәкілетті органдардың құзырына өткізу. Соңғы 3 жылда 3 мыңға жуық киік атылса, табиғи ортаға 3,5 миллиард теңге көлемінде зиян келтірілді. 800-ден астам күтіпті адам инспекторлардың қолына түскен болса, браконьерлерге қатысты істің жартысынан астамы дәйекті айғақтар жоқ деген сылтаумен сот отырысына жетпей тоқтатылған. Ал сенатор Нариман Төреғалиев көрші елдерден сатып әкеліп жатқан әбден тозығы жеткен ескі көліктер жол көлік апаттарының орын алуына бірден бір себеп болып отыр, дейді. Батыс Қазақстан облысы Ресеймен шекараласып жатқан өңір. Еуразиялық одақ аясында шекарадан өту алыс-беріс жеңілдеді. Алайда мұның кері тұстарда орын алуда. Бірақ сол Ресей Федерациясынан сатып әкеліп жатқан ескі көліктер еш жерде тіркелмей жол ережелерін бұзуға әбден әуестеніп кеткені халықты да және құқық қорғау органдарында әбігерге салуда. Бұған дәлел былтыр 2018 жылы облыс аумағында 3724 әртүрлі жол көлік оқиғалары тіркелген болса, солардың ішінде 583 жол көлік оқиғалары шетелдік көліктерді тізгіндегендердің үлесінде, солардың 102-сі жол көлік оқиғасы болған жерден қашып кеткен. Бір жағдай адам өліміне алып келді. Шетелден сатып әкелінген көліктердің қатысуымен болған жол ережелерін бұзушыларды анықтау өте қиынға соғуда. Оларды тіркеу немесе бақылау мәселелері заңды түрде реттелмегендіктен қашып кеткен көліктерді іздестіру оңайға соқпай отыр. Осы аталған жағдай тек Батыс Қазақстан облысында ғана емес, шекаралас Ақтөбе, Шымкент, Тараз, Өскемен, Атырау, Қостанай, Петропавл, Павлодар қалаларында және Астана қаласында да орын алған. Ал соңғы кездері Армения мен Қырғызстан елдерінен де өте көп ескі жеңіл көліктер әкелініп жатыр. Шет мемлекеттерден Қазақстанға сатып әкелінген көліктер тіркеуге алу қолданыстағы заңмен белгіленбеген. Осы ескі көліктердің санын анықтау да мүмкін болмай отыр. 2018 жылы тіркелген жеңіл көліктердің саны 4 миллион 48 мың бірлікке жеткен. Соның 63,5%-ның пайдалану мерзімі 10 жылдан асқан көліктер. Бұл сауалда премьер-министрге жолданды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Аудан әкімдері есеп беру науқанына кірісті. Есеп беру эстафетасын бірінші болып Жаңақала ауданының әкімі Наурызбай Қарағойшин бастады. Жалпы аталған ауданда өткен жыл атқарылған жұмыстар өте көп. Соның ең негізгілерінің бірі жаңақалалықтар біраз жылдар бойына зар болып келген таза ауыз судың жеткізілуі болса, оның сыртында әр салада жасалған жұмыстар да қаншама. Халқының басты кәсібі мал шаруашылығы болып табылатын ауданда қазір ірі қара мал саны 60 мыңға жуықтаған. Бірақ мұнымен де бар мәселе бөтінде шешімін тауып тұр десек қателесеміз. Аудан тұрғындары мен шаруашылығы тағы қандай мәселелер толғандырып отыр? Толығырақ тілші сюжетінен қанығайық. Жаңақаланың биылғы бюджетіне 5 миллиард 259 миллион теңге құйылған. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 300 миллионға артық. Ал ауданға салынатын инвестиция 2,5 миллиардтан 220%-ға өсіп, биыл 5 миллиард 600 миллион теңгеге инвестиция тартылған. Қазір 1250 кәсіпкерлік нысандары жатпай тұрмай жұмыстанып жатыр. Ауданның ата кәсібі мал шаруашылығы болса, бүгінгі таңда барлығы 518 шаруа қожалығы ашылған. Саннан сапаға көшкен шаруалар қазір жаппай асыл тұқымды мал алып жатыр. Ауданымызда күні бүгінге 518 шаруашылық құрылымдары мал шаруашылығымен айналысады. Оның ішінде 28-і асыл тұқымды ірі қара мен, 8-і асыл тұқымды қой малымен, 5 асыл тұқымды жылқы малымен өсірумен айналысады. Ауданның әлеуметтік жағдайы жылма-жыл артып келеді. Жүздеген жылдар бойына таза ауыз судың зардабын тартып келген Жаңақала жұртшылығы соңғы 2 жылда 3 миллиард қаражатқа құлшық жер асты суы 320 шақырым қашықтықтан тартылып, қазір аудан халқының 82% таза ауыз сумен, 95% газбен қамтылып отыр. Әкім есебінде әлі күнге шешімін таппай отырған бірқатар мәселелер де жасырын қалмады. Сонымен қатар өткен жылы аудан орталығында 3 қабатты 24 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысы басталған болатын. Оның қаржысы толық берілген болатын. Мердігердің жауап кесіздігінің нәтижесінде ол құрылыс 2018 жылы жоспарлы түрде аяқталмады. Жаңақала орталығында қазір 8 мыңға тарта халық тұрады. Былтыр халықтың жеке қаржысының есебінен 8 мың шаршы метр баспана бой көтерсе, 550 адам жер телімінің, ал 338 адам тұрғын үйдің кезегінде тұр. Соңғы жылдары ауданда баспана мәселесі өте өзекті болып отыр. Аудан тұрғыны Сара Есмурзина ұзақ жылдар бойына өздерін мезеткен мәселені әкім есебінде сөз етті. Қазіргі жағдайда біздің тұрған баспанамыздың төбесінен су кетіп отыр. Биыл 4-ші жылға қыстап жатырмыз біздер. Ал соны жөндеуді қаншама рет келіп сұрадым мен. Ең болмаса төбесін жауып беріңіздер. Балаларымның бөлмесінен су кетіп отыр. Ортаң бөлмемнен су кетіп отыр деп. Ең болмаса төбемізді жөндеп беріңіздер. Мүмкіндігіне қарай төбесінде басқа жағдайын жасап берейік. Қазір оның ішіндегі бір сараның мәселесі шешілгенмен, оның кезегі келмеген болса кезекті бұзып біз бере алмаймыз ғой. Бәрібір осы сараның орнына тағы бір басқа адамды осындай проблема жасайды. Осы жөнінде сіз ұсынысыңызды беріңіз. Біз халыққа қызмет істеушіміз. Жылма-жыл халық санының өсуі қосымша балабақша мен білім ошағын қажет етері сөзсіз. Тұрғындар жаңаудан аумағына тағы бір бөбекжай салынуын сұраса, мектеп директоры білім ордасын кеңейту керек дейді. Біздің мектебіміз шарбағынан бір арзан тез құралатын спорт залымен соның қасына бір 4 класс салып берсе бізге толығымен жетер еді. Қазіргі жағдайда былай класта балдар отыр, сыйып отыр, бірақ факультатив үйірмелер, қосымша сабақтар, дайындық сабақтары финский модельмен жұмыс істеп отыр. Аудан тұрғындары ауыз су зардабын құтылғанмен мал ішетін су, өзен көлдер мен көлтабандардың тарылуы шаруаларға өз қиыншылығын тигізіп отыр. Шаруаларды шатқаяқтатқан мәселе де осы әкім есебінде шешілді. Алдағы уақытта да көп мәселе бар, бәрін шешуге тырысамыз. Сұрақтарыңызды, ұсыныстарыңызды бәрін жазып алдым. Егер ол менің тікелей құзыретіме келетін болса, жақын арада жауап беремін, бірақ басқа сұрақтар бойынша облыс әкіміне әрине жеткіземін. Есепте көтерілген мәселелермен танысқан облыс әкімінің бірінші орынбасары Ғали Есқалиев жаңақалалықтардың жағдайын аймақ әкіміне жеткізетінін және барлық мәселелердің мүмкіндігінше келешекте шешілетінін мәлімдеді. Бүгін Орал қаласының әкімі Мұрат Мұқаев қалалық қоғамдық кеңестің алдында есеп берді. Сөз алған әкім қаланың дамуы үшін 2018 жылы бюджеттен 20,5 миллиард қаржы бөлінгенін айтты. Елбасының тапсырмасына сәйкес тұрғындардың өмір сапасын жақсарту мақсатында қалада біраз жұмыстар жасалған. Тақырыпты тілші тарқатсын.
Қалада жасалған жұмыс көп. Үйлер салынып жатыр, жолдар жөнделді. Қоғамдық кеңестің алдында сөз алған қала әкімі былтырғы қаржы негізінен әлеуметтік саланы дамытуға жұмсалғанын атап өтті. Соның ішінде балаларды балабақшамен, мектеппен қамту, халыққа қажетті баспана салу, көпір құрылысы, жол жөндеу жұмыстары. Это образование 39%. Біз негізгі басымдықты әлеуметтік саланың дамуына беріп отырмыз. Білім саласына 39%, құрылысқа 24%, тұрғын үй саласына 21% ақшаны бюджеттен бөлдік. Осы салаларға бюджеттен бөлінетін қаржының көлемі жыл артқан сайын өсіп келеді. Бұл жиында халықты баспанамен қамту бағытында атқарылған істер туралы да айтылды. Қазір қалада тұрғын үйлердің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. 2018 жылы 26 көп қабатты үй бой көтерген. Соның ішінде 15 үй мемлекеттік бағдарламалар аясында салыныпты. Былтыр Ақжайық шағын ауданының құрылысы басталды. Ол жерде 150 көп қабатты үйдің құрылысы жүретін болады. Ол үшін 3,19 миллиард қаражат жұмсалады. Дәл қазіргі сәтте ол жерде инфрақұрылымды жақсарту жұмыстары жүріп жатыр. Жиында бұдан бөлек Депо ауданындағы көпірдің құрылысы аяқталғаны туралы айтылды. Ал дәл қазіргі сәтте Амег ауданындағы көпірдің құрылысы жүріп жатыр. Екі көпірде әбден ескірген. Бұдан бөлек қаладағы апатты үйлерді сүріп, оның орнына заманауи үйлер салу мәселесі де сөз болды. Жанат Күшкінбай, Мирват Жаппаров, Рустам Жумашев, ТДК42 телеарнасы. Орал қаласында қоғамды көліктің жұмысына шағым айтушылар көбейіп тұр. Әсіресе нөмірі 35-ші бағыты қатынайтын автобус жолаушылары діттеген жерлеріне жете алмай жүргендерін айтып ашынады. Бұл автобустың соңғы уақытта жүріс бағытын жиі ауыстыратыны аздай, аялдамада сағаттап күтуден шаршадық дейді қала тұрғындары. Арна тілшісі тұрғындармен сұхбаттасып қайтты. Орал қаласындағы Амег ауданындағы көпірдің жөндеу жұмыстарына жабылғаны тұрғындарды біраз әбігерге салып тұр. Бүгінге дейін бағыттары 90 өзгерген автобустан шаршаған тұрғындар қайда барып шағымданарларын білмейді. Аязды күндері автобусты сағаттап күткендердің уәжін кім тыңдайды? Бұрын нөмірі 4-ші емханаға аялдамай тастаған автобус енді Амег аялдамасына келмейді, тоқтамайды деп шағымданады тұрғындар. На Амегу не заезжает как. Америка келмейді, бәрі жұмысқа асығады. Қалай барамыз? Бұрын көпір ашық болғанда проблема болған жоқ. Енді біз не істейміз? Ал автобус жүргізушілері болса, тұрғындардан күніне бәлен шағым істейміз деседі. Люди не знают, куда мы идем. Адамдар басында білмейді ғой, бәрі топырлап автобусқа мінеді. Біз Америкаға бармаймыз деп айқайлап хабарлаймыз. Кері шығады, әрине өкпелері қарғазандай. Ал қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің мамандары жағдайды былай түсіндіреді. Америка ауданында қазіргі таңда 13 маршруттың 9-ы сол ауданын жүреді. Омега ауданының тұрғындарының барлық қаланың барлық нүктелеріне баруға мүмкіншіліктері бар. Мамандар әзірге болып жатқан олқылыққа түсіністікпен қарауға шақырады. Жанат Көшкінбай, Мирват Жаппаров, Рустам Жумашев, ТДК42 телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Аналар үйінің облыста жұмысын бастағанына 5 жыл болды. Аналар үйінің үлестірушісі Зәмза Гүшқанованың айтуынша, мұнда келушілер қатары үзілмейді екен. Жанұяда түсініспеушілікке тап болғандар мен зорлық-зомбылық көрген аналар балаларын арқалап осында келуге мәжбүр. Қазір аналар үйінде 10 келіншекке қолдау көрсетілуде. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. 28 жасында жүкті болып, жалғыз қалған Гүлім талай қиындықты бастан өткергенін айтады. Жалғыз баста ана атанған ол, сәбейінің әкесін еске алғысы жоқ. Жәнібек ауданының тумасы мамандығы бар екенін де айтады. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Гүлім, аналар үйі туралы жүкті кезінде естіп білген. Сәбейін тірі жетім атандырмауға бел буып, аналар үйін уақытша болса да пана тұтуға шешім қабылдапты. Мамам келді, яғни шақырып, көріп, танысып, жағдайын түсіндіріп айтып, яғни қазір барлығы жақсы, атанам ешқандай қарсылығы болған жоқ, естігеннен кейін кішкенеден кейін өздері өстіріп, не істеп, көмектесем деп айтты. Ал Светлананың жағдайы мүлдем бөлек. Сәбейін өмірге аман есен әкелген соң, қыз баланың әкесі мен Светлананың тумалары шақалақты балалар үйіне тапсыруға көндірмек болған. Десе де 9 ай 10 күн көтерген сәбейінен бас тартпай, аналар үйіне амалсыздан аяқ басыпты. Все хотели, чтобы сделала аборт. Бәрі түсік жаса деді, мен бас тарттым. Әкесі қызы бар екенін біледі, бірақ мойындамайды. Бұл менің сәбиім. Оны өмірге әкеліп, ана болу бақытын сезіндім. Мұнда бәрі мені жылы қабылдауда. Жақсы көреміз. Балаларымыз бір үйдің балаларындай өсіп келеді. Аналар үйінде қиындыққа тап болған қыз келіншектермен арнайы психологтар жұмыс істейді. Мамандардың айтуы бойынша қазіргі таңда оларға ең бастысы қажеттілік отбасындағы жылулық. Бұл шаралардың түпкі мақсаты тастанды балалардың санын азайту. Елімізде аналар үйі ашылғалынан бері 3652 сәби шешесінің құшағында қалып, айла алақанның жылуын сезінсе, облыс бойынша 50 бала отбасы ошақ қасында қалған. Содан бері 149 ана мен балаға біз көмек қолдау көрсетілген екенбіз.
Яғни 149 бала, тағдырына біз сараласқанбыз. Соның ішінде, соның 80% на балалар үйін тапсырылмаған деп есептеймін. Себебі кәдімгі потенциалды жаңағыдай. Отбасында? Иә. Тастанды, олар деген, бұрам, бүгін мен тастап кетем баламын деген қыздару көбісінде. Солар енді біз аралысқаннан кейін, кәдімгі нық сенім мен балаларым өздеріне өз бауырларын алды. Қазір аналар үйін 10 жыл қызбасты әйел паналауда. Олардың ең жасы 21-де болса, ең үлкені 30-да. Тағдыр тауқыметін арқалап жүріп, баласын тірі жетім атандырмау жолында күресіп жүрген әйелдердің 80% отбасына оралуды аңсайды. Ал бұған дейін аналар үйінен жол тапқан әйелдердің 22% өмірлік жолдастарымен шаңырақ құрып, бүгінде екінші рет ана атанғандар да бар екен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағапар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жастар жылы жаңа қалалықтар үшін үлкен жаңа жобалармен, бұрын соңды болмаған бастамалармен басталып жатыр. Мәселен, күні кеше аудан орталығында жастарға арналған самғау коворкинг орталығы ашылды. Бүгін аталған ауданға жұмыс сапармен келген облыс әкімінің бірінші орынбасары Ғали Исхалиев рухани орталық жаннан ашылған жастардың самғау коворкинг орталығының жұмысымен танысты. Сонымен жаңа қалақтар, жастар бұйылғы жастар жылында қандай шараларды қолға алмақ, тіші айтып берсін. Аудан орталығында осыдан 3 жыл бұрын ашылған рухани орталықтағы рухани мәдени ұйымдардың қатары жақында тағы бір орталықпен толықты. Ол самғау жастар коворкинг орталығы. Атаулы нысан аудандағы жастардың ұйымдастырсам деген қайғай шарасының да басқасынан табылып, үнемі қолдау білдіріп отырады. Жастардың бос уақытын тиімді ұйымдастыруға арналған ұйым заманауи құрылғылармен жабдықталып, барлық қажетті жабдықтармен қамтылған. Бұндай коворкинг орталық аудандық кітапхана жанынан да жабдықталған. 224 мыңнан астам кітап қоры бар кітапхана қазір заман сұранысына сай әртүрлі бағытта жұмыстанып, жергілікті зиялы қауым өкілдерімен жиі кездесулер ұйымдастырып тұрады. Бүгінде рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде тарихи терең Жанқала өңірінің құнды деректері жинастырылып жатыр. Біздер аудан жастары жастар аллеясын ашылуын ұсынған болатынбыз. Және де спорт алаңдары сондай аудан жастарының атынан ұсыныстар тастаған болатынбыз. Биыл енді жастар жылының қарсаңында барлығы ашылады деген ойдамыз. Бүгінде Жанқала ауданында 6000-ға тарта жас буын бар. Жастар қауымына жергілікті биліктен бұған дейін де көп көңіл аударылды. Мысалы, өткен жылы 78 жас жасар практикасына, 50 жас жасыл ел бағдарламасына жолданса, 250-ге тарта жастарға арналған түрлі іс-шара ұйымдастырылған. 30 маманға 50 миллион теңге көлемінде көтерме қаржы берілсе, 25 маманға баспана алуға 79 миллион несие рәсімделген. Ал осы жастар жылына жоспарланып тұрған жұмыстар ауданда бастан асады. Бұнда түрлі кездесу кештері, оқырмандарға жайлы жағдай жасалып, оқырман сұраныстарын қанағаттандыру мақсатында әртүрлі бұрыштар сақталып, және рухани құндылықтың сақшылары, мәртебелі маман иелеріміз, ардагерлерден еңбек жолдарынан фотогалереялары сақталып. Алда аудан орталығында Ақ Отау жастар демалыс аллеясын жасақтау, Жанқала жастары мега жобасын бастау, жасыл ел еңбек жасағына қатысатын жастардың санын арттыру сынды жұмыстар басталмақ. Сапалы әрі заманауи техниканы іздеп табу үшін біраз табалдырықты тоздырып, жүйкені жұқартып, тапқан тауарымыз қалтаны жұқартып жататыны жасырын емес. Армандаған тауарыңызды іздеп, қысың саршына ғаязында тіптен қиын. Сол себепті мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктерін ауқан жариялайды. Көптің көңілінен шыққан науқан ақпанның бірінен басталып, үші аралығында жалғасын таппақ. Көптің көңілінен шыққан мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқан ұйымдастырады. Аталмыш науқан ақпанның бірі мен үш аралығында болып өтпек. Жеңілдіктер дүкен сөресінде қойылған барлық тауарларға арналған. Науқан барысында тұрмыстық техника мен электрониканы 24 айға бөліп төлеуге болатын мүмкіндік қарастырылып отыр. Бұдан өзге дүкеннен теледидар, соңғы үлгідегі телефон, компьютер, тоңазытқыш пен шаң сорғыш, ас үйге қажетті техниканы сатып алудан қапғалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города, құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісінде ақпанның бірінен бастап үш аралығында жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылады. Аталмыш науқан барысында электроника мен тұрмыстық техниканы 24 айға бөліп төлеуге болады. Арзан бағалар науқанынан қапы қалмаңыздар, келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Арзан бағалар науқанынан қапы қалмаңыздар.
Құрметті көрермендер, кешкі қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Біздің жаңалықтарды сіздер 3w.tdk42.kz сайтынан табаласыздар. Келесі кезескенше, аман, сау болыңыздар. Ауа райы демеушісі Әнле Асия. Әнле Асия, біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Еуразия көшесі 87 мекен жайында күтеміз. Байланыс нөмірі 8777-671-7944. Демеушісі Әнле Асия. Әнле Асия, біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Еуразия көшесі 87 мекен жайында күтеміз. Байланыс нөмірі 8777-671-7944.